Енді Word файлды басқа форматта сақтауды көріп шығатын боламыз. Оның үшін ең бірінші файл бөліміне өтеміз. Әм төменде экспорт бөлімі сайдаймыз. Осы жерде бірнеше түрі бар, яғни измент файл сайлыса, бізге ұсыныс етеді қайсы түрдегі форматта сайлайсыз. Яғни қара, Word документ қазіргі біздің сақталған жағдайы, ал бұл ескі вариант. Яғни 97-2003 деген ескі вариант. Бұнда 2016 орта жаратылған құжаттардың бірнеше функциялары, яғни таза функциялары 2003 версияда істемеуі мүмкін. Онан кейін төменде Text Open Document һәм шаблон деген бар. Есіңізде болса, алдыңғы видеоларда шаблонлардың пайдаланып құжат жаратуды көріп шығып едік. Енді біздерде тап сондай қарақалпақ тіліндегі шаблон жаратсақ болады осы бөлімді сайлаған халда. Төменде жайласқан енді обычный текст, яғни біздерде тек қана текст қылып жаратып береді ғой. Тек қана текст форматы көрсетіп болған. Ешқандай басқару үскенелері жоқ. Яғни apply text, обычный текст, әм текст формасы RCF деген. Осы екі форматта тек қана текст сайланады. Енді төменде веб бет бойынша ашу деген бар, яғни веб бет бойынша сақталып болғаннан кейін біздердің жаратқан құжатымыз браузерден ашылады. Енді ешқандай машықтар тудырмау үшін біздер документ Word деген сайлаймыз, 97-2003 деген сайлаймыз, төменде сақтайын как түймесін басамыз. Сохраните мне смысл.